париждегі жазға олимпиада ойындарының басталуына тура бір жыл қалды ұйымдастыру комитеті жұмыстарды пысықтап спорт жанкерлер үшін 200-ден аса арнай орын ашатын жариялады фанаттар аймағы деп аталған нысандарға кіру тегін болады толығырақ тілшіміз айтады фанаттар аймағы париждің 23 нүктесінде пайда болады онда жанкерлер үлкен экрандарда сайысты тамашалауға мүмкіндік алады қосымша ретінде спорттық және мәдени шараларға қатыса қаладағы басты нысандардың бірі эйфель мұнарасына қарама қарсы орналасқан чемпиондар саябағы болмақ кез келген елдің спортшысы фан аймаққа келіп жанкерлермен бірге жарысты тамашалауына жағдай жасалады олимпиада ойындары пікір алмасатын алаңға айналғанын қалаймыз халық жарысты көре алатын орындарымыз болуы керек онда үлкен экрандар орнатылады ал спортшылар мен әртістер өз шараларын өткізеді бүкіл ел аумағында құрылатын фанаттық аймақтар миллиондаған адамды қабылдайды жалпы франция олимпиада ойындарына қызу дайындалып жатыр айта кеткен жөн араға жүз жыл салып олимпиаданы қайта қабылдағалы отыр әлемдік дәрежедегі спорт сайысы парижде 1900 және 1920 жылы өткен еді ойынның ашылу салтанаты әдеттегідей стадионда емес сена өзенінің жағасында өтеді Très la déjà. ашылу салтанаты өте маңызды өйткені бүкіл әлем париждегі олимпиаданы осы үш жарадан көре бастайды алғаш рет ойындарды ашу салтанаты стадионда мес қала ішінде өтеді спортшылар оған қайыққа мініп келеді алаңда осы рәсімді жүздеген мың адам көреді бұл стадионмен салыстырғанда 10 есе көп ұйымдастыру комитетінің президенті тони станге дайындық шаралары жоспарға сай екенін айтты билеттердің жартысынан көбі осы күнде сатылып кеткен ауқымды спорттық шараны он миллионға жуық адам тамашалайды деген болжам бар ұйымдастырушылар спортшылар мен көрермендердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөліп отыр осыған байланысты ойын кезінде тәртіпсіздікті болдырмас үшін түрлі шараларды қолға алу жоспарланған олардың ішінде адамдарды жасанды интеллектпен анықтау шерулерге тыйым салу жан. Қазақы қарастырылды жұлдыз атагелдиева бекболат тұрмаханов хабар 24.